Қазақстанда реформа жасайтын кез келді. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясында баяндама жасамас бұрын еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев The Hill басылымында жариялаған мақаласында осылай деді. Негізгі міндет халықты тыңдау емес, оларды ести білу. Үкіметтің алдағы уақытта атқаратын басты қызметі осы деп басын сызып тұрып мақаласында көрсетсе, кейіннен Біріккен ұлттар ұйымының басты жиынында мінберден осы мәселені шегелеп тұрып айтты. Әрине, бас ассамблея кезінде түрлі тақырыптар талқыға түсті. Тіпті Қазақстанға қатысы жоқ мәселелерде Қазақстанның аты аталғанын айта кету керек. Мәселен, Сирияда конституциялық кеңес құру тақырыбы Қазақстанды айналып өте алмады. Толығырақ Айбек Құрметтің авторлық айдарынан естейтін боласыздар. АқШ Сенаты Қытайдағы мұсылмандардың құқы туралы заң қабылдады. Қытай шенеуніктері бұл құжат онсыз да шиеленіскен қарым-қатынасты өршітіп жібереді деп отыр. Сол себепті олар жобаны одан әрі қарастырмауды талап етуде. Ал америкалықтар болса Шыңжаңдағы мұсылмандарға жанашырлық танытуға кірісті. АқШ демекші Дональд Трампқа импичмент жариялануы мүмкін. Ақ үйдің қожайынын қуып шығуға асыққандар кімдер? Және олар мұндай қадамға не үшін барғалы отыр? Бергідегі Британияның үкімет басшысы қызметінен кетпес үшін патшайымның көмегіне сеніп жүрген рас па? Мәселені жан-жақты талқылайтын боламыз. Өзгеде ақпарат. Францияда Эйфель мұнарасы өшірілді. Мемлекет символына айналған нысанды Франция билігі елдің экс-президенті Жак Шырактың 87 жасқа қараған шағында қайтыс болуына байланысты сөндірді. Қазіргі таңда қайғыға ортақтасып көңіл айтып жатқан саясаткерлердің саны көп. Осы тұста тек Францияға ғана емес, сонымен қатар әлемге танымал болған Жак Ширак қандай сөздермен, сәрекеттермен жұрттың есінде қалды. Алдағы жарты сағатта Атамекен бизнес арнасында әлемде болып жатқан жаңалықтарға қатысты тек ақиқат қана айтылады. Жеті күнде жаһанда болған жаңалықты жіпке тіземіз. Алматыдағы студиядан байланысқа шығып отырған менің әріптесім Жәния Әбдібек және Әнуар Кәрібозов бүгінгі күннің басты тақырыптарымен таныс болыңыздар. Қадыр сыртында бас ассамблеяның жоғарғы деңгейдегі кездесулері қалай өтті? Кім кіммен және не жөнінде тілдесті? Эфирге кірмей қалған кадрлар, цитаталарды біз айтып көрсетіп береміз. Соғыс тоқтайды. Сирияның жаңа конституциясын әлем елдері бірігіп жазатын болып келісті. Қазақстанның мұндағы рөлі қандай болмақ? Бізбен бірге болыңыздар. Қанды мереке. Тойдағы 32 қонақ бір мезетте мерт болды. Трагедия қайда және қалай болған біздің хабарымызда көріңіздер. Франция ұмытпайды. Франция халқы Жак Ширакты ақтық сапарға шығарып салды. Саясаткердің билік басындағы кезеңіне шолу жасап өтеміз. Трампқа импичмент Дауниден басталды. Американың 45-ші президенті тағын босата ма? Сараптап көрейік. Брекзит болады. Британияның премьері неліктен патшайымнан көмек сұрап жүр? Джонсон жұмыс енді басталғанда парламентті не үшін демалысқа жіберді? Бүгін білетін боласыздар. Жарайсыңдар. Қазақстанның спортшылары әнұранды жанды дауыста орындап, халықтың қошеметіне бөленді. Енді әрқайсына рет-ретімен тоқталсақ, өткен аптаның басты жаңалығы бұл Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 74-ші сессиясы. Әлем елдерінің лидерлері, үкімет басшылары мен мүшелері Нью-Йоркке табан тіреп, әлемде болып жатқан маңызды деген мәселелерді шешуге кірісті. Алпауыт мемлекеттердің басшылары әуелден-ақ бұл жиында өздерінің ойларын ашық айтып, өз позицияларын айқын көрсетті. Түрлі ұсыныстарын жеткізді. Мәселен, Трамп дүниежүзілік сауда ұйымына түбегейлі реформа жасау керек деп елді аузына қаратты. Бұдан бөлек Иран тәртібін түземей, мемлекетке салынған санкциялар шешілмейді деп көпшіліктің алдында көсілді. Бұл мәлімдемесімен Трамп ядролық мәселені меңзегені бесенеден белгілі. Трамп керісінше салынатын сансыз санкцияларды көбейтеміз деп ағынан шығарылды. Бір сөзбен айтқанда 74-ші сессия кезінде қызу талқыланған тақырып өте көп болды. Толығырақ тілшілеріміз тарқатсын.
Қасым Жомарт Тоқаев үшін әрине Біріккен ұлттар ұйымының бас мінберіне шығып сөз сөйлеу таңсық емес. Өйткені оның 2011 жылы сол кездегі ұйымның бас хатшысы Пан Ги Мунның орынбасары міндетін атқарғаны бар. Бірақ ол кезде дипломат болса, енді қазақ елінің президенті. Төрткіл дүние көз тіккен жиында Қасым Жомарт Тоқаев ғаламдық төрт үрдіске алаңдаушылық білдіретін мәлімдеді. The alarming new global reality is influenced. Менің ойымша бәрімізді алаңдатуы тиіс жаңа жаһандық сын-қатерлерге мына тенденциялар әсер етті. Бірінші, әлемнің әртүрлі аймақтарындағы қақтығыстар. Екінші, біз жаһандық және аймақтық державалардың бір-біріне деген сенімсіздігінен зардап шегеміз. Үшінші, күннен күнге артып бара жатқан әлеуметтік, экономикалық және технологиялық теңсіздік. Төртінші, қоршаған ортаның бұзылуы әлемдегі ең өзекті мәселелердің біріне айналды. Әсіресе Қасым Жомарт Тоқаев жаһандық субъект арасындағы сенімнің жоғалғанына қапалы. Ал бұл геосаяси жағдайдың ушығын үдетуші басты құрал. Қазақстан мұндайды қолдамайды. Қазақстан осындай күрделі ахуалға қарамастан тұрақты және көп жақты, әрі бейбіт даму саясатын нақты жүргізіп келеді. Ядролық қарудан азат әлем құру менің елімнің басты мақсаты. Жаппай қырып жою қаруы мемлекеттердің қолындағы актив емес. Өкінішке қарай кейбір елдер мұны ескермей, бәсекелестерін асимметриялық жауап қатуға итермелеп жатыр. Державалар текетіресінің кесірінен таяу шығыста 8 жылда күл талқан болды. Енді міне санкциялар соғысы тенденцияға айналды. Бірақ айыптылар айбын мойындар емес. АқШ президенті Дональд Трамп та алған бетінен қайтпайтын байқатты. Жаһандық хаосқа тікелей Иран мен Қытайды кінәлайды. Қытай сауда-саттық құпияларын, патенттерді ұрлады, сыртқы сауда ережелерін бұзды. Бейжің нарығы мемлекеттік субсидияға тәуелді, оның Гонконгтегі наразылық шарасын бақылап отырмыз. Енді оның әлемдік саясаттағы болашағы осы наразылықты қалай шешетініне тікелей байланысты. Ал Иран әлемдік терроризмге демеушілік жасап қана қоймай, Сирия мен Йеменде соғыс отын тұтатты. Бір сөзбен Трамп Тегеран режимі тыныштықты қалайтын елдерге үлкен қауіп төндіріп тұр деді. Бұл әрекет тоқтамай, АқШ-тың да санкциялары сейілмейтінін ескертті. Мұнда тек Түркия бейтарап позиция ұстағандай. Бірақ Режеп Тайып Ердоған келісім жүргізе алмады деп, жаһандық тұрақсыздыққа тікелей Біріккен ұлттар ұйымының өзін айыптады. Құралларымызды да дейіштірме заманы Қараңыздар, Біріккен ұлттар ұйымы Сирия, Палестина, Иерусалим, Аракан, Кашмир сияқты елдердің де мәселелерін нақты шеше алмай отыр. Оның шешімін ешкімде қабылдамайды, мойынсынбай тұр. Идлибтан ағылатын мигранттарды Түркия қабылдай алмайды. Ол жақтан шамамен 4 миллион адам келмек. Ал ядролық қаруға келсек, онда не бәріміз бірлесіп бас тартуымыз керек, әйтпесе бәріне де оны қолдануға қайта рұқсат беру қажет. Ұлттар ұйымының 74-ші бас қосуына жаһандық тұрақсыздықты тудырып отырған держава жетекшілерінің бірқатары келген жоқ. Мәселен, Владимир Путин мен Си Цзиньпин. Демек, АқШ пен Түркияның уәжіне тек Иранның ғана жауап беруіне тура келмек. Хасан Рухани үлкен мінберге ертең шығуы тиіс. АқШ билігі Шыңжаң ұйғыр автономиялық аймағындағы адам құқықтарының бұзылуына алаңдаулы. Қытайдағы өзге ұлт өкілдеріне, әсіресе этникалық мұсылмандарға жасалып жатқан қысым АқШ үкіметіне тұрпай көрінуде. Осы тұста АқШ сенаты олардың құқығын қорғайтын арнайы құжат қабылдады. Бұл акт туралы әріптесім Әлия Текенова толығырақ айтып береді. Әлия, өзіңді тыңдап отырмыз, құжатта жалпы не айтылған? Шетелдік әріптестерімізде президенттің АқШ-қа жасаған сапарын жіті бақылауға алды. Ұлттар ұйымында лауазымды қызмет атқарған азаматтың президент ретіндегі әр қадамы оларға қызықты болғаны анық. Бірі біздің экономикамыз туралы жазса, енді бірін Қытайдағы мұсылмандар алаңдатқан. Толығырақ сәлден кейін айтып беремін. Енді ол жақта біздің қандастарымыздың да қысым көріп жатқаны жасырын емес шығар. Бұл құжаттың Қытайдағы қазақтарға да бір қайыры болар деп сенеміз. Әли, ақпаратыңды аса күтетін боламыз. Жалпы бізбен бірге байланыста бол, ал біз әрмен қарай жалғастырамыз. Сириядағы 8 жылға созылған соғыстың арасында да тоқтауы мүмкін. Президент Башар Асад және оппозиция әйтеуір ортақ шешімге келді. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш Нью-Йоркте өтіп жатқан саммитте Сирияның конституциялық комитеті құрылатындығын ресми жариялап, әлемнен сүйінші сұрады.
Мен Сирия үкіметі мен Сириясы бойынша комиссия арасында келісімнің бекітілгенін ресми мәлімдеймін. Нәтижесінде Конституциялық комитет құру туралы келіссөздер жүргізілді. Демек, енді таяу шығыстағы бүкіл әлемді алаңдатқан азаматтық соғыс тоқтатылуы тиіс. Мұны мен қуана жеткіземін. Енді толыққанды келісім алдағы аптада Женевада өтетін кездесуде бекітіледі. Бұл мәміледе Қазақстанның да алатын орны атқаратын рөлі бар. Бұл туралы толығырақ әріптесім Айбек Құрмет айтып беруге әзір. Кеш арғануар, Сириядағы жанжалды шешу үшін Қазақстан өз алаңын ұсынып, 2017-жылы Астана процесі басталған. Соңғы 13-ші кездесу 2-ші тамызда өтті. Нәтижесінде деэскалация құжаты бекітіліп, гарант мемлекеттер арасында келісім жасалды. Айта кететін тағы бір жайт, қарулы қақтығысты тоқтатуға септігін тигізетін мемлекеттердің қатары толықты. Осыған дейін Біріккен Ұлттар Ұйымы мен Иордания бақылаушы дәрежесінде процеске араласса, енді Ирак пен Ливанда түйткілдің түйінін тарқатуға өз үлесін қоспақ. Кезінде Сирияда соғыс басталған кезде әлем екі жаққа бөлінді. Мысалы, батыс елдері мен Америка Құрама Штаты Башар Асадтың үкіметіне қарсы оппозицияны қолдады. Ал Башар Асадтың үкіметін Ресей өзінің жақтастарымен қолдады. Сонда бір үлкен шиеліс мәселесі туындап тұрған кезде Қазақстанда Астана форматы, Астана процесі басталды. Астанада келіссөз, сол жан-жақты, екі жақты келіссөз өтті. Сол кездесулердің әсері, менің ойымша, Башар Асадтың сол Біріккен Ұлттар Ұйымының құрған комитетіне кіруіне нәтиже берді. Еске салайын, Сириядағы азаматтық соғыс 2011 жылы басталған. Содан бері Біріккен Ұлттар Ұйымының есебі бойынша 400 мың адам қаза тауыпты. 8 жыл үздіксіз қақтығыс жүрген аймақта қалыпқа келтіру де оңай емес әрине. Шам еліндегі жағдайға алаңдаушылық білдірген Қазақстан президенті Біріккен Ұлттар Ұйымының мінберінде лаңкестікті тек бірлесіп қана жеңуге болатынын тағы бір еске салды. Баршамыз жанжалдың қиратушы күші бар екенін, және терроризм мен экстремизмді тудыратынын білеміз. Бұл қауіп-қатерді Біріккен Ұлттар Ұйымының жаһандық терроризмге қарсы желісінің қамқорлығы аясындағы бірлескен іс-қимылмен ғана жеңуге болады. Контртеррористік іс-шаралар ретінде Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының 2045 жылы болатын 100 жылдығы қарсаңында терроризмнен азат әлемге қол жеткізу бойынша мінез-құлық кодексі бастамасын көтерді және оған қосылуға шақырды. Сондай ақ мемлекет басшысы еліміз халықаралық серіктестермен әріптестік аясында Жусан арнайы гуманитарлық миссиясын табысты өткізгенін мәлімдеді. Нәтижесінде террористік үгіт насихаттың тұзағына түскен 595 қазақстандық, оның ішінде 406 бала Сириядағы әскери іс-қимылдар аймағынан үйіне қайта оралды. Осы тұста Қасым Жомарт Тоқаев, біз тәжірибемізді басқа мемлекеттермен бөлісуге және оларды баламалы қадамдар қабылдауға шақырамыз деді. Ануар. Айбек, ақпаратыңа көп рахмет. Бұл кеңестің жұмысын бізде әрмен қарай жіті бақылап назарда ұстап отыратын боламыз. Естеріңізге сала кетейік, Нұрсұлтандағы студиядан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Айбек Құрмет болатын. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Тақырыпқа тұздық болсын. Сириядағы конституциялық кеңес Женевада өз жұмысын бастайтын болады. Ал бұл араб елдеріндегі соғыс тоқтайды деген сөз. Миллиондаған азаматтар өз елдеріне қайта оралатын болады. Ал дәл қазір біз бұл жаңалықты талқыға салмақпыз. Бізбен байланысқа сарапшы Азаматхан Әміртай Skype арқылы шығып тұр. Азаматхан, қайырлы кеш. Жалпы сіздің ойыңызша Сирияның конституциялық комитетінің құрылуы қандай мүмкіндік бермек? Біріккен Ұлттар Ұйымында Сирияға байланысты конституциялық комитеттің құрылуы, ол комитетке Башар Асадтың үкіметі енгізілуі, кіруі, қабылдауы, ол міндетті түрде бұл осы шиеленіскен ситуацияны, жағдайды бір келісімге әкелетіні сөзсіз. Бұған біз бізге Сирия елі, біздің енді мұсылман бауырлар ғой, сондықтан бізге ол жердегі тыныштық, ол жердегі келісім бізге Қазақстан үшін керек. Сол себептен бізде үміттенеміз, осы комитеттің арқасында көп мәселелер Сирияда шешіліп, бір келісімге келеді деп, бейбітшілік орнайды деп.
Азаматхан, сіздің ойыңызша Астана процесі осы комитеттің құрылуына қандай да бір ықпал етті ма? Біз енді 2011 жылы Сирияда соғыс болған кезде әлем екіге бөлінді. Батыс елі мен Америка Құрама Штаты Башар Асад үкіметіне қарсы оппозицияны қолдады, ал Башар Асадтың үкіметін Ресей мемлекеті өзінің жақтастарымен қолдады. Осындай әлем екіге бөлініп үлкен шиеленіске түскен кезде Қазақстанда 2017 жылы Астана форматын, Астана келіссөзін ұсынды. Сол келіссөз, соңғы келіссөз осы тамызда өтті. Әрине, Башар Асадтың бүгінгіні Біріккен Ұлттар ұйымы жаңа комитетке қабылдап осы келісім жүріп жатқан себебі сол Астана процесінің нәтижесі деп айталамыз. Бұл өте бір жақсы келісім, бір тағы да әлем, бұл айтқан кезде бір жаңа бір этапқа, жаңа бір жолға түсті. Яғни тек қана империялардың ойын ғана емес, сонымен қатар басқа да мемлекеттерін ойын қабылдай отырып, бір ортақ шешімге келу, ортақ келісімге келу саяси ұсыныс бергені өте дұрыс деп ойлаймын. Қалай ойлайсыз, таяу шығыстағы соғыстың тоқтауы мүмкін бе осы комитет құрылғаннан кейін? Әрине, мына Біріккен Ұлттар ұйымының осы құрған комитеті, осыға бұған Башар Асадтың үкіметінің кіруі, бұл міндетті түрде таяу шығыстағы соғысты тоқтатуға, соны бір келісімге келіп, бір бейбітшілікке әкелуіне міндетті түрде нәтижесін береді. Бұл біз үшінде, Қазақстан үшінде керек мақсат, себебі біздің Қазақстан, бұл мұсылман елдері, біздің бауырларымыз, біздің елімізде қаншама жастар сол Сириядағы мұсылмандарға жанашып керек болса соғысқа кетіп қалды. Бұл да біздегі белгілі бір арамызда, ел арасында дағдарысқа ұшыратты. Сондықтан бауыр елдің амандығы, бейбітшілігі бізге міндетті түрде әсер береді. Азаматхан, уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен байланыста болған сарапшы Азаматхан Әміртай болатын. Біріккен Ұлттар ұйымымен қатар келген маңызды мәселе бұл конгрессмендердің Трампқа импичмент жариялауы. Трамп Украина президенті Зеленскиймен телефон арқылы тілдескеннен кейін сөз астында қалды. Екі ел басшысының әңгімесі Американың The Wall Street Journal басылымында жарық көрді. Американың барлау қызметкері екі президенттің әңгімесі жазылған таспаны журналистерге берген. Дәл сол барлаушы ағы басшысы қызметін асыра пайдаланды деп рапортта жазып берген. Бұл да бар ақпаратқа сенсек, Трамп Зеленскийден ақыштың вице-президенті Джозеф Байденға қатысты тергеу амалдарын тоқтатпай, керісінше әрмен қарай жалғастыруды сұраған. Жағдай түсінікті болу үшін Джозеф Байденге қатысты бірер ақпарды айтып өтейік. Джозеф Байден Обаманың кезінде билік сабында болып, 2016 жылы елдің бас прокурорын жұмыстан босату туралы өтініш айтқан. Өйткені Байденнің ұлы Хантер жемқорлық жайлаған компанияның директорлар кеңесінде болып, онда тексерістер көп болды. Нақтырақ айтқанда, Украина тарапынан тексерістер көп болды. Осы тұста Виктор Шокиннің отставкасы Байденға ауадай қажет болғаны мәлім. Ал бұл мәселе Трампты айналып өте алмады, себебі президенттік сайлау кезінде Трамптың басты қарсыласы Джозеф Байденді қазіргі ақыш президенті мінберден барынша құлатқысы келді. Алайда Дональд Трамп өзінің қарсыласына ор қазамын деп сол орға өзі түсті. Енді жығылғанға жұдырық демекші оқиғадан кейін конгрессмендер Дональд Трампқа оның барлық құйтырқы әрекетін рет-ретмен еске салып жіпке тізіп жатыр. Тіпті 2016 жылы сайлауатты саяси аламанға Мәскеуді араластыру мәселесі де шетте қалмады. 2016 жылы президенттік компания Ресей үкіметінен көмек сұрап, оған қол жеткізіп отырған. Осы компанияның басты фигуралары федералды тергеушілерге жалған сөйлеп, шындықты жасырып қалды. Арнайы кеңесші президенттің тергеу амалдарына араласып, көп жағдайда бөгет жасауға тырысқанын анық байқаған. Дәл осы кеңесші нақты айыптауға болатынын да айтты. Біз сайлау кезінде федералды қылмыс жасалған үшін, тәртіптің бұзылғаны үшін жауап береміз. Біз бөгде елдерден мемлекетімізді қорғауға міндеттіміз.
Конгрессмендер импичмент процедурасын бастап, Зеленский және Трамптың әңгімесін жарыққа шығару үшін барын салап, діттегендеріне ақыры қол жеткізді. Қазіргі таңда Трамп заңнан қорықпай, барлық әңгіменің көпке тарауына қарсы еместігін білдірді. Алайда оның жақтастары Трамптың мұндай қадамға бармауын өтініпті, бәлкім бір былықтың беті ашылып қалуынан қорыққан. Трамптың имиджіне нұқсан келгеннен кейін өзгеде президенттер ағы башысымен абайлап сөйлесу керектігін аңғарған сияқты. Өйткені Трамптың бұл әрекетінен кейін әріптестері оған күмәнмен қарауда. Ал Владимир Зеленский бұл жағдайдың құрбанына айналды. Өйткені телефон арқылы тілдескенде ол өзінің әріптестері, нақтырақ айтқанда Германия мен Франция басшылары туралы жағымсыз сөздер айтқан. Ал дәл осы елде ресми Киев пен Мәскеудің татуласуы үшін норманд кездесуінде барын салғанын айта ету керек. Сөз жоқ, өзге ел басшыларының Зеленскийге деген көзқарасы енді өзгеруі мүмкін. Ал Трамптың конгрессмендер жүргізіп жатқан тергеудің нәтижесін күтуден басқа амалы жоқ. Көптеген сарапшылар, әсіресе демократтар, Трампқа импичмент жарияланатынына сеніп отыр. Бірақ президентті отставкаға тек сенаторлар ғана жібере алатынын еске сала кеткім келеді. Ал төменгі палата тек тергеулерін жүргізіп, оған сенуден қалды. Қазіргі төменгі палатаның қызмет уақыты 2020 жылы аяқталады. Сәйкесінше оның күші де жойылады. Ал президенттік сайлау келер жылдың 3-ші қарашасына белгіленіп отыр. Хабарымызды жалғастырамыз, бағдарламамыздың 2-ші жартысынан көретіндеріңіз. Брекзит болады. Британияның премьер-министрі неліктен патшайымнан көмек сұрап жүр. Джонсон жұмыс енді басталғанда парламенті не себепті демалысқа жіберді? Бүгін білесіздер. Франция ұмытпайды. Франция халқы Жак Ширакты ақтық сапарға шығарып салды. Саясаткердің билік басындағы кезеңіне шолу жасаймыз. Қанды қуаныш. Тойдағы 32 қонақ бір мезетте мерт болды. Трагедия қайда және қалай болған? Біздің хабарда. Жарайсыңдар, Қазақстан спортшылары әнұранды жанды дауыста орындап, халықтың қошеметіне бөленді. Бүгінгі хабарымызда одан әрмен қарай жалғастырамыз. Халықаралық сарапшылар Британия премьері Борис Джонсон оңайлықпен отставкаға кете қоймайды деп болжап отыр. Халықта үкімет басшысының Британ парламентінің жұмысын 5 аптаға негізсіз тоқтатып тастау ашуландырды. Борис Джонсон мұндай шешімге Британия патшайымы Елизавета II-нің келісімімен ғана келген болатын. Алайда жоғарғы соттың 11 судьясы Джонсонның бұл әрекетін заңсыз деп бағалап отыр. Бірақ Британия премьері үкіметтің жаңа бағдарламасы әзірленіп жатқандықтан парламент жұмысы уақытша тоқтады деп мәлімдеді. Ол туралы 14 қазанда патшайым өзінің баяндамасында толығырақ мәлімдейді деді ол. Судьялардың сөзінше мұндай бағдарламаны әзірлеуге бар болғаны бір аптағана уақыт кетеді екен. Алайда Джонсон асығатын емес, тіпті жаңа парламенттік сайлау болуы да ғажап емес дейді ол. Қазіргі таңда бұл жаңалық билеуші партия болып саналатын консерваторлар мен оппозиция өкілдерін елең еткізді. Олар Еуроодақтан Брекзитті кейінге қалдыруды сұрады. Алайда Борис Джонсон бастаған ісін тезірек соңына дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Естеріңізге сала кетейін, 31 қазанға Брекзит бекітілген. Үкімет екі жақты келісім болсын болмасын Британияны одақ құрамынан шығаруды көздеп отыр. Айда бір тараптың келісімі болмай, Брекзиттен солтүстік Ирландияның шекарасындағы жағдай қиындай түседі. Өткен аптада премьер үкімет мүшелеріне осы мәселе жөнінде сөйлескен болатын. Осы ретте Джонсон тезірек мәселенің нүктесін қойғысы келеді екен. Бізге қазір Еуроодақ құрамынан шығу керек. 31 қазанға жоспарланған ісіміз жүзеге асады деп сенемін. Сонда барлық дау-дамайлар, проблемалар шешіледі. Бизнестің жанданатыны сөзсіз. Өйткені қазір барлығы уайыммен жұмыс істеп жатыр. Бұл мәселеге нүкте қоятын кез келді. 31 қазанда екінші тараптың келісімі болса да, болмаса да біз Брекзитке жол береміз. Джонсонға дейін болған үкімет басшысының талабы да осыған ұқсас болғанын айта кету керек. Бірақ Тереза Мэй ақыры отставкаға кеткен болатын. Бұл мәселенің қорытындысын біз тура бір айдан кейін білетін боламыз. Айтпақша, Британия оппозициясы егер үкімет одақтан шығу мәселесі бойынша келісімге келе алмаса, Брекзитті кейінге қалдыруды сұрап отыр. Хабарымыздың басты тақырыбына қайта оралсақ,
Қытайдағы аз ұлттар ислам дінін ұстанады. Пекиннің хабарлауынша, бұл аймақ дербес болса да, миллиондаған мұсылмандарды қамтитын саяси лагер бар. Қытай билігі оларды Қытай тілін және заңдарын үйренуге мәжбүрлеуде. Алайда бұл ақш үкімет үшін тұрпайы көрінеді. Және де Қытайдан олардың құқын сақтауын талап етуде. Дұрыс айтасың, және енді ақш бұл мәселені бейжай қалдырмайтын сыңайлы. Ол үшін тіпті арнайы заң қабылдаған. Бұл туралы төртінші билік өкілдері нақты не айтты, не жазды, әріптесім Алия Текенова баяндайды. Алия, сен байланыстасың. Жалпы ақштың сенаторлары Шыңжаңдағы мұсылмандар мәселесін кезекті рет көтерді. Осы жолы олар акты қабылдады, солай емес пе? Сауд Арабиясындағы мұнай нысандарына жасалған шабуылдан соң тәулігіне 1 миллион 800 мың баррель қара алтын өндіретін Қазақстан үшін сын сағаты туды. Бұл қойнауы мұнайға бай барлық елдерге тән жағдай. Нарық ойыншыларын алаңдатқан басты сауал қауіпсіздік мәселесі. Экспорт тасымал айта берсе өте көп. Күрмеуі қиын осы мәселелердің шешімі туралы біздің президент Американың Зехил атты саяси басылымына берген сұхбатында айтқан. Президент ретінде ең ірі дипломатиялық аренадағы бас қосуға алғаш қатысқан Тоқаев Қазақстан жаңа кезеңге аяқ басты. Саяси реформаларсыз экономикалық прогресс жасау мүмкін емес деді. Ол көп партиялы жүйені одан әрі дамытқысы, сондай-ақ халық сөзіне құлақ түретін билік және жаңаша ойлайтын азаматтар легін көргісі келетінін айтқан. Бұл президенттің алғашқы жолдауында да бар. Халықтың әл-ауқатын жақсартып, олардың құқының сақталуына баса назар аудару. Нәтижесінде Қазақстанның озық заманауи мемлекет болуы. Әрі биліктің халық талабына жауап беріп, бастысы олардың үніне құлақ тұрып, оны орындай алатын деңгейге жеткізу негізгі міндет. Осы орайда журналист біздің президенттердің ұстанымдарын салыстыра кеткен. Онда алдымен экономика, сосын саясат деген қағиданы берік ұстанған елбасы туралы да жазылған. Халық арасында болып жататын наразылық акцияларда басылым назарынан тыс қалмаған. Мәселен, сайлау алдындағы Шымкенттегі Шу, Арыс қаласындағы жағдайды да мысал еткен. Мақала авторы: халық өзгерістің болғанын қалайды, бірақ оларға төңкеріс керек емес дейді. Сол үшін де Тоқаевтың халық сөзін жеткізгісі келетін топтардың наразылық акцияларына шыққанына қалыпты жағдай ретінде қарайтынын жазған. Дегенмен ел жетіскеннен көшеге шығып айғайға баспайтыны түсінікті. Өкінішке орай қазір бізде айлығын шайлығына жеткізе алмай қиналып жүргендер көп. Әлжуаз топтың қатары өсіп барады. Соңғы 5 жылда әлеуметтік жәрдем алатындар қатары 77 мыңнан 1,4 миллионға дейін көбейген. Бұл жалпы халықтың 8%-на жуық. Ұлттар ұйымында бас хатшының орынбасары болып қызмет еткен тәжірибелі дипломаттың ассамблея жиынында сөз сөйлеуі үйреншікті жұмыс болғанмен, аса үлкен жауапкершілік артқаны анық. Қазіргі таңдағы геосаяси және геоэкономикалық өзгерістерге қатысты алаңдаушылығымызға толық негіз бар. Бұл жағдай 20-30 күн тәртібін жүзеге асыру мақсатындағы бірлескен іс-әрекеттеріміз үшін күрделі сынақ екені айқын. Зехил басылымының журналисті мақала соңын екі рет сыртқы істер министр және үкімет жетекшісі болған көшбасшыдан жаңа дипломатиялық бастама күтеміз деп аяқтапты. Ұлттар ұйымының бас ассамблеясы жыл сайын өткізетін саммит аясында Орталық Азия дипломаттары ақштың мемлекеттік хатшысымен кездесті. Басқосу туралы жазған Тайм олардың сауда және инвестиция саласы бойынша байланысты кеңейткілері келетінін жазған. Одан да басқа ортақ мәселе жеткілікті. Ол қауіпсіздік пен қорғаныс. Осы өңірдегі ең тұрақсыз аймақ жарылыстан көз ашпайтын Ауғанстан. Сонымен қатар Майк Помпео Орталық Азиядан келген елшілерге Қытайға қарсы үгіт жүргізгенін де атап өткен. Ақштың бас дипломаты Қытайдың басқа елдердегі ұйғырларды репатриациялауға қарсы күш біріктіруіміз керек деді. Барлығыңыз лаңкестікке қарсы күш біріктіруіміз керек екенін білесіздер. Ақш осы іске қатысты нақты көмек бере алады. Түсіндіре кетейін, Қытайдың Шыңжаңындағы репрессия лаңкестік емес, бірақ олар өз халқын қырып жойып жатыр. Елдегі мұсылмандарды діни көзқарасы мен мәдениетіне бола репатриациялауға көшті. Біз осыған қарсы әрекет етуіміз керек. Батыс ақпарат құралдары Шыңжаң ұйғыр автономиясындағы лагерлерде мұсылмандарға қысым көрсетіліп жатыр деп дабыл қағады. Онда экстремист деген желеумен ұйғыр, қазақ, қырғыз ұлтының өкілдері жазықсыз қамалып отыр. Бейжіңдегі билік лагердің бар екенін жоққа шығармайды, бірақ олардың бұл мекемеде кәсіби дайындықтан өтіп жатқанын айтады. Қытайларға америкалықтардың олардың ішкісіне кірісіп жатқаны ұнамайды. Мұсылмандарға жазылған озбырлық туралы ақпараттың барлығын қып-қызыл жала деп санайды. Журналист мақаланың соңын осы мәселе Қытай мен Орталық Азия елдерінің қарым-қатынасына қалай әсер ететіні уақыт еншісінде деп аяқтаған.
Президенттің ең ірі дипломатиялық аренада көтерген мәселелер туралы шетелдік әріптестеріміздің пікірі осындай. Қазақстан әлем алдында тағы бір мәрте айқын мақсат, нақты әрекеті бар, дамуы тұрақты, бейбіт ел екенін көрсетті. Бүгінше осы. Әлия Шолуыңа рахмет. Нұрсұлтаннан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әлия Текенова болатын. Біз әрмен қарай жалғастырамыз. 26 қыркүйек күні Францияның экс-президенті Жак Ширак өмірден озды. Әлем бойынша оны көптеген азаматтар еске алған анық. Тамаша саясаткер, мемлекет қайраткері 87 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Париждегі Елисей сарайында экс-президентпен қоштасуға өте көп адам келуде. Париж мэрі Анна Идальгода президентке қатысты өз сөзін көпшілік алдында оқыды. Aujourd'hui, Paris est en deuil. Ол біздің басшымыз болып мәңгілікке қала береді. Мен қала басшысы болып сайланғанда Жак Ширакқа келіп оның істеген ерен еңбегі үшін алғыс білдірген болатынмын. Бұл кездесу протокол бойынша емес, қарапайым адамдардың кездесуі секілді өтті. Ол өте сыпайы, мұқият, қасындағы адамдарға жанашыр болатын. Жак Ширак жайында түрлі бағыттағы әңгімелерді ұзақ айтуға болады. Отанға деген сүйіспеншілігі, жемқорлық фактісімен байланысты даулар және тағы басқалар. Әр адамның кез келген саясаткерге жеке көзқарасы бар. Бұл жағдайда да дәл солай. Экс-президентті біреулер жақсы қырынан еске алса, келесі бірі оның құлау сәттерін жиі еске алады. Бірақ бүгін Франция қара жамылып қайғыруда. Жак Ширактың тек Францияға емес, әлемге қалай әйгілі болғанын тағы бір еске түсіріп көрейік. Өте мұқият, қарапайым және өз халқын шексіз сүйді. Франция билігі экс-әріптестерін осылай деп еске түсірді. Жак Ширак осы аптаның бейсенбісінде өмірден өтті. Саясаткердің жасы 86-да болған. Ғұмырының 18 жылын ол Парижға арнап, осы қаланың басшысы қызметін атқарды. Атап айтқанда 1977 жылдан бастап 1995 жылдар аралығында. Ал артынша 12 жыл бойы ол әлемдегі 5-ші мемлекет саналатын Францияны басқарды. Жак Ширакты Ресейдің досы деп танитын көпшілік. Өйткені ол жас күнінде орыс тілін меңгеріп, 18 жасында Евгений Онегинді француз тіліне аударған. Алжирдағы қарулы қақтығыстың ортасында болып ауыр жарақатты алған. Жалпы экс-президент өмірінің қызығы мен шыжығы мол. Ел басқарған сәттен бастап шартты түрде 2 жылға бас бостандығынан айырылу аралығында қызықты сәттер өте көп болды. 2011 жылы Жак Ширакты қызметін асыра пайдаланды және мемлекет ақшасын жұмсады деп соттаған болатын. Ал көзі тірісі кезінде ол туралы Ширактың терісінде фильмі де түсірілген. Ол онда жасаған қателіктерін мойындап, кешірім сұрайды. Картина 2006 жылы Ширактың автобиографиясынан алынды. Ол өз кінәсін толық мойындай алатын азамат. Оның биліктегі өмірі жеке өміріне ешқандай кедергі келтірмеген. Ол 1956 жылы отау құрып, екі қызды тәрбиелеп өсірді. Ал 1979 жылы оңтүстік Вьетнамнан тағы бір қызды асырап алды. 2016 жылы ол өзінің үлкен қызын жер қойнына тапсырды. Жак Ширак үшін бұл өте үлкен сынақ болды дейді оның әріптестері. Тұңғышы Лоранс анорексиямен ауырып, жүрек талмасынан қайтыс болған. Жак Ширак мықты стратег, сонымен қоса жүрегі ашық азамат болды. Ол Ирактағы қан төгістерге қарсылығын білдіріп, таяу шығыстағы қарулы қақтығыстарды тоқтату үшін барын салды. Ал бүгін онымен қоштасу үшін Елисей сарайының алдына әртүрлі ұлт өкілдері келуде. Француздар, арабтар, афроамерикандықтар және тағы басқалар. Әлемдік аренада Франция ойып тұрып орын алу үшін ол алдына жан салмады. Жак Ширак өмірден озған күні Эйфель мұнарасы да сөндірілді. Осыған қарап бүкіл Франция қайғыруда деп айтуға болады. Дер кезінде аңызға айналған басшы ел есінде осындай әрекеттермен мәңгі қалмақ. Эммануэль Макронның шешімімен 30 қыркүйек Францияда траур күні. Дүйсенбі күні Жак Ширакты Монпарнас зиратында жерлейді. Экс-президентпен қоштасу рәсімі тек отбасылық деңгейде өтеді деп жоспарланып отыр. Әлем елдерінің басшылары қазір бұрынғы әріптестерімен қоштасу рәсіміне үлгеруге асығып жатыр. Қасым Жомарт Тоқаевта саясаткердің отбасына және бүкіл Франция халқына қайғырып көңіл айтты. Ал біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Ауғанстанда той үстінде оқ атылып, биліктің қаруынан 32 адам мерт болды. Жауаптылардың сөзінше қалыңдықтың үйі террористердің баспанасына жақын жерде орналасыпты. Күнде билік талиптарға оқ жаудырамыз деп, қарапайым азаматтарды қырып тастаған. Мерт болғандардың барлығы тойға келген қонақтар.
Бұл өткен аптаның ең қорқынышты, ең сұмдық жаңалығы болды. Хабарымыздың соңында әлеуметтік желілерде Үндістанда түсірілген видеоның танымалдылығы артып барады. Онда қазақстандық спортшы қыздардың жанды дауысты әнұранды айқайлап тұрып айтқаны бейнеленген. Көрермендердің айтуынша, ватерполдан Азия чемпионатында Қазақстан әнұраны кенеттен үзіліп кеткен. Алайда жеңіс тұғырынан көрінген жерлестеріміз әнұранды музыкалық сүйемелдеусіз жанды дауысты айтып шыққан. Жанкүйерлер де шет қалмады. Оларда Қазақстанның спортшыларын қолдап, мемлекеттік гимнді қосыла жырлады. Қошеметке бөлеп, командалық рухты көтеріп тастады. Еске салайын, отандастарымыз Қытай командасын 11-10 есебімен жеңген болатын. Ануар, спортшы қыздарымыз музыкант болмаса да, әнұранды керемет орындап шығыпты. Және сенімен келсем, жалпы қазақстандық барлық азаматтар дәл осындай патриот болса екен деймін. Ал енді бүгінгі хабарымыз осыменен тәмәм. Алдағы аптада әлем қалай өзгереді? Келесі жексенбіде дәл осы уақытта эфирде көрісіп, баяндайтын боламыз. Көріскенше. Сау болыңыздар.